Қазақстанда 2025 жылдың басында мұнай өнімдері нарығын ырықтандыруға және отын тапшылығын жоюға бағытталған жанар-жағармай саясатына маңызды қадам жасалды. Белгілі болғандай, Қазақстан соңғы жылдары АИ-92 маркалы бензин және дизель отын бағасын нарық деңгейінен айтарлықтай төмен деңгейде ұстап келді. Ол өз кезегінде нәтижесінде салада бір қатар күрделі мәселелерге әкелді. Сондықтан әкімшілік баға қалыптастырудан нарықтық баға белгілеу жүйесіне көшу туралы шешім қабылданды. Сарапшылар жанар-жағармай бағасының өсуін әлемдік нарықтағы құнымен байланыстырады. Бұған дейін мемлекет мұнай өндірушілерге жанармайды халыққа арзан бағамен сатуды міндеттеп келген. Сондықтан өндіріс шығын шегіп келді. Ал енді баға нарыққа тәуелді болмақ. Нарықтық баға белгілеу жүйесіне көшу күрт өзгертіссіз, азаматтардың әлеуметтік осал санаттарын қолдау шараларын қолдай отырып, кезең-кезең өтеді. Жанар-жағармай өндірісі энергетикалық ресурсты, жұмысшы топты, тиісті жалақыны, өзге де шығындарды талап етеді. Ал олардың да құны нарыққа қарай өсіп жатыр. Қазақстан үшін бұл шешім энергетикалық қауіпсіздікті нығайту деген сөз. Не үшін? Бұл реформа тек қана ағынды қысқартуға ғана емес, жаңа өндірістік жобаларды, оның ішінде мұнай өңдеу зауыттарын кеңейту арқылы Қазақстан экономикасын дамытуға мүмкіндік береді. Өз кезегінде бөлек айта кеткім келеді, негізсіз баға көтерілген жағдайда әр азамат әкімшілік жанында құрылған жедел штабқа хабарласа алады. Өз кезегінде жедел штаб керек шараларды қабылдайды. Негізсіз деп атап айтып отқаным, ол көтерме баға мен бөлшек бағаның тікелей қарым-қатынасы бар. Сондықтан бұрынғы қорлары біткен жағдайда ғана АЗС ол өзі бөлшек бағасын көтере алады.